Сиқырлы әлемдегі Өзіңе мына алқаны сыйға тартпақпын. Қайталанбас оқиғаларға толы. Жоқ! Ана қолыңдағы таяғыңды маған бер. Әйтпесе сүйкімді жиенің акулаға жем болады. Су перісі 2. Теңізге оралу. Әй, ханша, түн ортасында қайда кеттің? Сұрағымның жауабын іздеуге. Мелоди қашып кетті. Қашып кеткен емес. Сонда қайда? Теңізге. Тек бір тамшысын тамызсам болды. Жартылай балыққа айналасың. Өз тағдырыңнан қашпа. Бүгін ұлттық арнада. Таяқты маған әкел. Жоқ, маған бер. Өз пайдаңды ұмытпа. Ол өтірік айтады.